Қазақ ырымдары: тыйым, дәстүр, тәрбие, табу, запреты. Халқымыздың тәрбиелік құралдарының күнделікті қолданылатын үлгі-өнеге түрлерінің бірі тыйым, яғни тыйым сөздер. Бұл балалар мен жастарға жирен жаман әдеттен дегендей жаман істерден сақтандырып, жақсылыққа еліктеу, бейімдеу мақсатынан шыққан таза халықтық педагогикалық ұғым. Міне осы арқылы олар әркімді теріс мінез, орынсыз қимылдардан сақтандырып отырған. Халық ұғымында тізені құшақтау жалғыз қалудың, үлкеннің жолын кесу әдепсіздіктің, қолды төбеге қою жұрттан безінудің белгісі деп таныған, қатаң тыйым салған. Ел ішінде тыйым түрлеріне байланысты сөздер көптеп саналады. Табу сөз, бұрмалау. Қазақ дәстүрі бойынша тура айтуға тыйым салғандықтан бұрмалап аталған сөз. Табу Индонезия тіліндегі тыйым салу деген мағынадағы сөзден шыққан. Бұл ұғым қазақ салт дәстүрінде жиі қолданылады. Мәселен, жаңа түскен келіннің күйеуінің туыстарын өз атымен атамай, оларға лайықтап ат қоюы. Табу сөздерінің көпшілігі әртүрлі наным сенімнен, ырымдардан туындаған. Айды қолмен сілтеп көрсетпе, себебі ай, күн, жұлдыз жай халыққа сырлы дүние болып көрінген. Сондықтан киелі нәрсені саусақпен шұқып көрсетуге болмайды. От қасиетті ұғым. Отқа су құйма, түкірме, күлді баспа. Кезінде ата-бабаларымыз отқа да табынған. От өмір, тіршіліктің көзі саналған. Жас өскен келінді отқа шақыру, отқа май құю, от ана, отта қасиет бар деген ұғымнан алынған. Шамды үрлеп сөндірме, себебі майшам от. От жанып тұрған шам бақыт деп саналған. Оны үрлеп сөндіру өз бақытында өзін өшіргенмен бірдей. Күн шыққан соң ұйықтама, күн батарда ұйықтама. Ауру адамның өзі күн батарда басын көтеріп отырады. Күн ұлы, киелі планета, оған батарда жол беру керек ұғымды білдіреді. Дастархан басындағы ырым тыйымдар. Дастарханды, тамақты ыдысты аттама. Нанды бір қолмен үзбе, нанды шашпа, жерге тастама, нанды баспа, үстіне басқа зат қойма. Ас ішкен ыдысынды төңкеріп қойма. Асты үрлеме, ішкен асынды жамандама. Дастархан үстінде әдепсіз сөз сөйлеме, жаман сөз айтпа. Ауызда тамақ тұрғанда сөйлеме. Көшеде түрегеп тұрып жүріп келе жат демесе жатып тамақ ішпе. Босағаға сүйенбе, керме. Босағаға сүйенбе, керме деп те ескертеді. Бұл босаға шаңырақ киелі дүниелер. Халық арасында киелі босағаны құрметтеу болса, екінші жағынан басына күн туып қайғы ұшыраған адам босағаға сүйене зарлайды. Сол үшін босағаға сүйенуді халық жаман ырымға жориды. Босаға қашанда ашық, еркін тұруға тиіс. Аққуды атпа, жұлдыз санама. Бұл ұғым планетаға байланысты. Құстардың ұясын бұзба, жұмыртқасын жарма. Үйге кіріп кеткен жыланды өлтіруге болмайды. Басына ақ құйып шығарады.